Орал қаласындағы студенттер жалпы халықтық референдумда аса белсенді. Олардың арасында саяси науқанға алғаш рет қатысып, өз таңдауын жасаған қыз-жігіттер де бар. Жауапкершілікті сезінген жастар жаппай дауыс беріп жатыр. Ақжайық өңіріндегі қазіргі ахуалды әріптесім айтып берсін. Бұл Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде орналасқан нөмірі 415-ші сайлау учаскесі. Мұнда референдумға белсенді қатысып, өз таңдауын жасап жатқандардың дені жастар. Бүгінгі таңда осы референдумға келіп дауыс берушілердің саны өте көп десек те болады. Былайша айтқан кезде 3 сағаттың ішінде таңғы уақыттан бастап студенттердің келу саны 1000-ға жуық студенттің өзі келіп дауыс беріп жатыр. Жалпы Орал қаласында әрқашанда студенттеріміз өте белсенді қатысады. Неге десеңіз, әр сайлау барысында да осы көбіне барлық учаскелерді көбіне ерте келетін студенттердің басым көпшілігі деп айтсақ та болады. Жалпы бұл референдумға қатысып жатқан сайлау берушілердің саны, сайлауға қатысушылардың саны міндетті түрде 18-ге толған студенттер әрқашанда өздерінің белсенділігін танытып, түкпір-түкпірден өздерінің учаскесіне келіп дауыстарын беріп жатыр. Саяси науқанда 700-ші болып дауыс берген 18 жастағы Аймира Табеноваға шағын сыйлық тарту етілді. Мәдениет және өнер факультетінің мәдениет тынығу жұмысы кафедрасында оқимын. Екінші курс студенті болам. Шыны керек, негізі кішкене қобалжулар болып тұр. Бірақ та осылай дауыс беріп, өзімнің дауысымды бер жатқаным үшін шынымен қуаныштымын. Жастар саяси оқиғаның куәгері болып қана қоймай, ерекшелікпен көзге түсті. Мәселен, 10 шақты студент сайлау учаскесіне самокатпен келіп, көпшіліктің назарын өздеріне аудартты. Қайырлы күн, бүгін біз Орал қаласының белсенді жастары болып, өзіміздің учаскемізге дауыс беруге келдік. Біздер 2 қыркүйек күні Қасым-Жомарт Тоқаевтың жолдауын үндеуін естідік, толғандық және де осы референдумда дауыс беруді ұйғардық, және де өз дауысымызды осы жерден береміз, және де бүкіл Қазақстан жастарына осы референдумда дауыс беруіне біз жолдаймыз. Жалпы халықтық референдумның әділ өтуін арнайы бақылаушылар бақылап тексеретін болады. Дауыс беру барысын кірпік қақпай бақылап отырған жандардың бірі 42-ші гимназияның қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәнінің мұғалімі Динара Рахмитуллина. Әзірге біз осы таңғы 6-дан бері дауыс қоғамдық коалициясының атынан бақылаушы болып келе отырмыз. Ешқандай құқық бұзушылық болған жоқ, барлығы ашық, әділ түрде өтіп жатыр. Барлығын бақылап, қарап отырық біз және бізбен бірге қоса тағы да қоғамдық ұйымдар бар, олардың бақылаушылары бар. Сайлау учаскесінде студенттерден бөлек университет ұстаздары, осы ауданда қала тұрғындарда дауыс беруде. Сымбат ғалымбеглу, Думан Сулейменов, Информбюро, Батыс Қазақстан облысы.